Мен Мұхаметқан қызы Нұржауар, 1972 жылы 2 айдың 22-сі туылғанмын. Қазақстан Республикасының азаматымын. Жеке куәлік нөмірім 03-50-52-055. Ең нөмірім 72-0-222-40-26-24. Мен Қазақстан Республикасына 2002 жылы отбасыммен көшіп келгенмін. Менің арыз беру себебім, менің ағам Мұхаметқан Мұқит Қытай Халық Республикасының Қытай Халық Республикасы Санжу облысы шығыс мұнай алабында Фукан қаласында Йосы микрорайон 81 үйдің 1 пәтерінде тұрады. Куәлік нөмірі 65-63-26-19-67-07-25. Ағам 1987 жылдан бастап Қытай Халық Республикасына шығыс мұнай алабының ең бірінші аталған мұнай алабын ашушылардың бірі. Оның Қытай Халық Республикасына еңбек сіңген азамат. Ағам 1995 жылыдың күзінде жұмыс барысында сол қолының 5 саусағынан айырылып 3-ші дәрежелі мүгедек атанған. Сол себептен 1997 жылы зейнеткерлікке шыққан. Ағам Қытай Халық Республикасында 2017 жылдың 9 айдың 24-інде белгісіз себептермен алып кетіп, 2017 жылы 10 айдың 24-інде кепілдікпен жіберілген. 2018 жылы 7 айдың 8-інде екінші рет алып кетіп, намаз оқыды, бір рет мешітте азан шақырды деген себеппен 12 жылға соттап жіберген. Қолдарында ешқандай сотталды деген қағаз көрсетілмеген. Бір рет қана көрсетіп алып кеткен ағам Қытай Халық Республикасының Іле Қазақ автономиялы облысында Санжы облысы Фукан қаласының түрмесінде жатқанын естідім. Түрменің мекенжай нөмірі 09-94-32-80-366. Ол өзі мүгедек және ешкімге кесірі тимейтін азамат болған. Оның ешқандай тыйым салынған діни істермен қатысы жоқ. Қазақстан Республикасының президенті, сыртқы істер министрі, Нұр Отан партиясы, халықаралық адам құқығын қорғау ұйымдарынан ағам Мұхаметқан Мұқиттың Қытай түрмесінен шығуына көмектесулеріңізді сұраймын. Ағамның Қытай Халық Республикасының түрмесінен шықпаса, арызымды ешқашан тоқтатпаймын. Қай қашан шыққанша арыз бере беремін.